газет, журналдардың бар сәні. Армысыздары қадірменді жиылған қауым, руханият жанашырлары, қадірлі қонақтар. Бүгін аудандық кітапхананың ұйымдастыруымен тамаша бір киелі ғибратты кездесу өткелі отыр. Наурызым кеше бүгін ертең жобасы аясында. Жобамыздың мақсаты осы ауданымыздың тарихын, осы елде туып танымал болған азаматтарымызды, ауылымыздың өсіп өркендеуіне үлес қосқан, әлі де еңбек жасап жүрген жерлестерімізді дәріптеу, мақтан тұту. Жас ұрпақтың бойына сіңіру, үлкенді сыйлау, салт дәстүрден нәр алып өсуіне, жақсы мен жаманды ажырата білуге, аталы сөзден ғибрат алуға тәрбиелеу. Әдебиет ұлттың жаны, ал жазушы сол жанның шырақшысы. Бүгін біз өңіріміздің мәдени өміріндегі ерекше жазушы, ойшыл, тілеуға болып жаңбыршы Тоқатұлы ағамыздың кездесу кешіне жиналып отырмыз. Ақынын ұлықтаған ел бақытты демекші, қазақ халқының шежіреші ақыны жаңбыршы Тоқатұлының шығармашылығына арналған жыр қанаты, жерлес ақын атты кешімізді бастауға рұқсат етіңіздер. Шынайы таланттың әрбір туындысы оқырман жүрегіне жол табатын рухани қазына. Ендеше бүгінгі кешіміздің басты кейіпкері, тілеуға болып жаңбыршы Тоқатұлын зор қошеметпен ортаға шақырамыз. Алғашқы сөз Наурызым ауданының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы Бимағанбетов Оразғали Әмірғалиұлына беріледі. Қайырлы күн, құрметті жерлестер, құрметті жаңбыршы Тоқатұлы, бүгінгі осы өтіп жатқан шығармашылық кешіңіз құтты болсын. Сізге зор денсаулық, амандық тілейміз. Ал енді қазір жұмыс бабымен біздің ауданымыздың әкімі Мәди Омырзақұлы іс-сапарға шығып кетті, сондықтан сол кісінің атынан құттықтау сөзін табыстауға рұқсат етіңіз. Құрметті жаңбыршы Тоқатұлы, сізге Наурызым елінің өсіп өркендеуіне қосқан елеулі үлесіңіз, елдік пен бірлікті дәріптеген азаматтық ұстанымыңыз, руханият пен ұлттық құндылықтарды насихаттаудағы еңбегіңіз үшін шынайы алғысымды білдіремін. Сіз туған жердің тарихы мен тағдырын тереңнен білетін, елге сөзімен де, ісімен де қызмет етіп келе жатқан Наурызым елінің тумасы, ауданның сыйлы азаматы, ақын, от ауызды, орақ тілді, ардақты жансыз. Сіздің өрелі ойыңыз бен маекті сөзіңіз, жүрекке жетер жырларыңыз кейінгі ұрпаққа өнеге болып келеді. Елдің абыройын асқақтатып, рухын көтеріп, сөзіңізбен де, ісіңізбен де кейінгі буынға бағыт бағдар беріп жүргеніңіз үшін сізге шынайы ризашылығымды білдіремін. Сізге зор денсаулық, ұзақ ғұмыр, отбасыңызға амандық, шығармашылық шабыт және ел құрметіне бөлене беруді тілеймін. Ізгі тілекпен Наурызым ауданының әкімі Мәди Омырзақұлы Ихтилапов. Уақыт тауып, өнердің киелі шаңырағына жиналған қадірлі қонақтар. Жүрегі жырмен өріліп, көңілі күймен көмкерілген, өнермен
Жаңбыршы ағамыздың шығармашылық кешіне қош келдіңіздер. Рухани мұратына қызмет еткен ұлы тұлғалар аз емес. Данышпан қазақ халқы ақынға кенде болған жоқ. Поэзия әлеміне көз салсақ, қазақ халқының арман мұраты, шаттығы мен қайғысы ең алдымен ақын жүрегіне жиналған. Ақын өлеңдерге арқау болған. Өнер ұлттың жаны дейді дана халқымыз. Бүгін біз өзінің сан қырлы талантымен, ерен еңбегімен танылған, жүрегінен шыққан туындылармен мыңдаған жүректі тербеткен бірегей тұлға бүгінгі кештің басты кейіпкері, Наурызым елінің мақтанышы, Ауыл шаруашылығы министрлігінің құрмет ардагер төсбелгісінің иегері, Рудный қаласының құрмет тақтасына енген тұлға, қалалық ақсақалдар кеңесінің төрағасы, ақын әрі қара сөз шебері, ел ағасы Жаңбыршы Тұқатов. Данышпан қазақ халқы ақынға кенде болған емес. Жалпы Қостанай өлкесі жырға бай, қазақ өлеңіне үлес қосқан талай тарлан таланттар шыққан жер. Поэзия әлеміне көз салсақ, қазақ халқының арман мұраты, шаттығы мен қайғысы ең алдымен ақын жүрегіне жиналған. Ақын өлеңдеріне арқау болған. Біздің бүгінгі кейіпкерімізде өз өлеңдерімен халқының ыстық ықыласына бөленіп жүрген қаламгеріміздің бірі де бірегейі. Жергілікті Наурызым тынысы, Қостанай таңы газеттерінің беттерінде өлеңдері жарық көріп жүрген. Наурызым елінің тумасы, қазіргі таңда бейнетінің зейнетін көріп отырған ардақты әке, асыл жар, немерелерінің сүйікті атасы. Қош келдіңіздер отырыңыздар. Жаңбыршы Тұқатұлы, шынайы нақты жауап беруге дайынсыз ба? Олай болса, сізге сәттілік тілей отырып, алғашқы сауалнамамызды бастасақ. Балалық шағыңызды бір сөзбен айтқанда қалай сипаттар едіңіз? Бұл енді тұрағы тұрғаусыз тіршілік өзінің қашанда керден де кербез білезімен әрбір адамды, әрбір әулетті, әрбір ауылды сындыра ұстап отырады. Әрине, менің де өмірімнен талай сынақтар өтті. Енді менің туған жерім сонау Ақтөбе мен Ырғыздың ортасында Торғайдың шетіндегі ұлы Жыланшық деген жерден дүниеге келген екенмін. Олай дүниеге келген себебі әкеміз бір колхозда сәтті болып жүрген уақытында бір өгізге сүймен кіріп кетіп, соны жаңағы әдейі сойып алып деп домалақ арыз жазғаннан кейін жер аударады екен ол кезде. Содан сол әкемізді жер аударыпты, ол Жыланшық деген жерге. Сол енді кейкі Амангелді батырлардың жүрген жерінде мен дүниеге келген оқып аламын. Енді әр адамның өзінің тағдыры бар ма? Мен сол кішкентай кезімнен өзі көп қиыншылықты бастан өткерген адаммын. 8 айында Рахмет Мүсәлім деген ақсақалды білесіздер, өмірден өтті. Сол кісі біздің үйде жатып жұмыс істейді екен. Ол кезде қазық аяқ трактор болады екен, ХТЗ деген. Сол трактордың алдынан жүгіріп шықсам керек 8 ай кезінде. Сонда трактор кабинада отырып тоқтайды, егерші жоқ, қарып түсіп барып жерден тоқтатады екен. Алдына келіп қалам ғой тракторды. Сонда алып лақтырған екен мен. Трактордың астына қалып қоймасын деп. Содан сақа болып қалыппын, әпеден мына тілім шақпай қалмаған. Содан 4 жасқа дейін сақа болып жүрміз. Сол 4 жасқа келгенде ауылда бір үлкен айтып той болып, жұрттың бәрі сол сабан тойға кеткенде мен жұма күн деген менен өзімнен үлкен 48 жастағы қыз баламен екеуміз қалыппыз киіз үйде. Сол осы Қарағұт деген жерде, сол ар жағында талдың түбінен бұлақ шығады, сол бұлақтан қазақ құдыққа ана қызбен иірілген. Оның басымен кеткен ғой. Әйтеуір ажалында одан қайтадан суырып алған кезде әлгі орыстарда бір мақал бар, клин ушибай деген. Сол анау сақа болып болған тамыр, түйіліп тұрған тамыр шамасы артып кетсе керек, ана қызмен суырдан суырып алған кезде әкеңнің ауыз деп боқтап шыға кеткен. Содан тіліміз шыққан, көрдіңіз бе? Бұл өмір деген сондай қызық. Содан енді ақырын өмір жылдап жүре берді. Сол деген жерде бірінші классқа барды. Қойшығара Тәжаяқов деген ағамыз
сабақ берді бірінші класстан 3-ші классқа шейін. Одан кейін Қайырбек деген ағамыз болды. Жалпы мынау өзі Қайыр деген ел, Мереке деген мектеп кезінде мықты мектеп болды. Енді қазір кішкене жүдеу көріп тұр ғой, бірақ әлде де Құдайға шүкір бар. Сол елден шыққан ақсақалдардан мен білім алдым. Қойшығара Жаяқов, Қайырбек деген ағаларымыздан. Содан енді Наурызымда өстік қой. 10-ші класста осы ескі Наурызым орта мектебінде бітірдік. Қандай мұғалімдеріміз болды. Құпшақ Исмағұлов деген ағамыз болды. Мына кешегі облыстың имамы болған Ертайдың әкесі Ислам Балахметов деген ағаларымыз болды. Ол кісілердің айтқан сөздері, бізге үйреткен ақылдары әлі осы күнге шейін мен құлағымда сайрап тұр. Сол кісілердің әкемнің енді берген тәжірибесі. Ол кісі көп журналистикаға жібереміз, осы балаңыз өлеңге жақын деп айтып еді, бірақ ақсақалдар ол кезде ауылда жүгіруін жақсы көреді ғой. Менің балам малдың оқуын оқиды деді. Содан біз мал дәрігері болып шықтық. Бірақ өлеңді мен 30 жастан бастап жаздым. Әкеміз бен шешеміз қатар ауырып, қатты ауырып өлім халіне келген кезде жаңағы ауылдағы екі бір апамыз болды. Сол апаларымыз хат жаз деді. Тұқаптың жалғыз қарындасы бар, Шөкен деген. Соған хат жазды. Сонда енді Құдайға құдірет шығар. Сол отырып алып мен хат жазғанда ең бірінші өлеңді сол 13 жасымда жаздым. Байболдың қызысың сен Шөкен деген, таздарға көп қонақ болып мекен деген, Шолтайдан жаңбырының шақырғанда болмасын үй ішінде қабақ кірмін деп басталады. Бұл менің сол 13 жаста ең бірінші жазған өлеңнің бір шумағы. Енді не айтамыз? Қазір енді біз сол кездегі балалық шақты мен өзім бақытты деп есептеймін. Қазіргі балалар тәуелді болып қалды. Ол кезде өмір таңертең тұрасың, екінші 3 класстан бастап еңбекке араластым. Әкем Сулы деген жерде ешкім тұрмаған жерге келмей салды. Сол бірінші 2-ші класты бітірген жылы, 3-ші класқа көшкен жылы. Содан сол ойнайсың, саман құямыз, кірпіш құямыз, сол үйдің бәрін өзіміз салып шықтық қой не керек. Сол өмірді үйрендім. Қазір енді жастар қалай? Қазір енді өзіміз ақсақал болғаннан кейін жастарға балдарға қараймыз. Мен Рудида сол ақсақалдар кеңесінің төрағасы болғаннан кейін адам азамат деген қазір бағдарлама жүргіземін. Университетте, колледждерде, мектептерде жүреміз. Сосын енді жаңа балдар келіп тыңдап отырады. Қазақтың би хан сұлтандарының өмірлерін айтамын. Қазақ болу қандай болды, қазір қандай болды. Біздің кезімізде біз қалай оқыдық, сіздер қалай оқып жатсыздар. Солардың барлығы. Қазіргі балдардың өмірі біздікіндей емес. Қазір мынау енді телефон шығындап отырмыз, телефонға тәуелді болып қалды қазіргі балдар. Қазіргі балдардың өмірі компьютерге тәуелді болып қалды. Жаңағы алдымызға 100 бала, 200 бала алып тұрып қояды, барып жаңа дәріс оқыған кезде. Соның ішінде төртеуі ғана сені тыңдап отырады. Қалғанның барлығы телефонмен ойнап отырады. Сосын ренжіп айтамыз, анау басқа балалардың бізге керегі жоқ, сөзді тыңдайтын баланы алдымызға келіңіз деп. Сонда директор айтады, аға болмайды, ол анау телефонмен ойнап отырса да бір құлағымен сізді тыңдап отырады дейді. Бірақ енді әрине қазір өкінішті жағдайлар көп. Мына колледждерге барғанда әсіресе мұғалімдер дайындайтын Рудида гуманитарлық колледжіміз бар. Сонда жаңа кейбір уақыттарда бір подменный жұмысқа шақырады, барып отырып, жаңа мұғалімдер, болашақ мұғалімдердің киген киімдеріне қарны ашады. Жас балалар ғой енді, әсіресе қазақтың қыздары. Жаңағы шаштарын алажыдан өрі болады. Сосын киген шалбарлардың зерлердің бары шатақ болады. Кейде мына көйлек киіп, кіндігі көріп тұрады. Сосын шақырып алам. Қарағым мұнда келші мұнда. Қазақтың қызсың ғой? Иә, қазақтың қызсың. Мынауың не деймін ғой? Сонда айтады, аға, біреу ата дейді. Жұрттың бәрі осылай жүреді, мен солай қалам ба дейді. Көрдіңіз бе? Сондықтан біздің еліміз, біздің Наурызым еліміз, Торғай, Амангелді, одан аудақсыздар сіздер, Құдайға шүкір. Бізде зерттілік бар. Осында біз 2012 жылы келіп, дана бір екеуміз 2018 жылға шейін мен осы ауылда жұмыс істедім. Енді кішкентай кезімде әрине Қарамайшы деген жерде, Шигі деген жерде жас кезімде жұмыс істедім. Ауылдың мал дәрігері болып. Содан кейін сыртқа кеттік. Сосын
біраз жылдан кейін барып елден әбден ақсақтап кеткесін 2012 жылы осы Наурызымға әдейі келіп, сіздердің орталарыңызда болып, сіздерді көріп, танысып, мен сол кетпен кете бергенде сіздерді жартысыңызды білмейтін едім. Көрдіңіз бе? Қазір қаншама менің ағаларым бар, міне отыр, қаншама қарындастарым отыр. Осындай мынандай құрметтеуді мен егер сыртта жүргенде ол болмайды еді. Елге келіп, елге азғантай болса да еңбек жасағаннан кейін барып осы құрметті жасап жатсыздар, алла разы болсын сіздерге. Рахмет. Поэзия мәңгі емес, ұрпақтан ұрпаққа жалғасар алтын көпір. Асыл қазына інжу маржаны, махаббат сүйіспеншілік, адам жүрегінің мың сан ділін шеберлеткен, бейнелеген жұп-жұмыр жауһар дүние. Табиғат арақаны аялап өсірген ақындардың жүрегінде поэзия сазы ерте дүрсілі қаққаны сөзсіз. Туған жердің көркеюі мен келісті келбеті ақын ағаларымыздың көрікті жырларына арқау болды. Қасиетті өлкемізде елге адал қызмет етіп, халықтың ыстық ықыласына бөленіп жүрген қаламгерлеріміздің шығармаларын оқуға насихаттау, олардың еңбек өнегелі өмір жолдарын өскелең ұрпаққа үлгі тұтып, оларды әрқашан ардақтау, игі шараларға оқырмандарды көптеп тарту арқылы жүзеге асырылады. Кескінімен келісімі жырды көксемейтін жан бар ма еді? Тәңірі еркек дарын сыйлаған арқалы ақындар қай ғасырда да өз заманымен бірге жасап, өсіп, өнеді, өлдейді, өршіл рухтағы қанатты жырларын үздіксіз тудырады. Секен Тұрысбек көңіл толқыны. Алдарыңызда Наурызым аудандық мәдениет күйшісі Кенжебаев Мейрамбекті қабылдаңыздар. қалам алып өлең жазуыңызға не түрткі болды? Және де алғашқы жазған өлеңіңіз кімге арналды? Бұл да бір тарих. Жаңа айттым ғой, Наурызымда, есік Наурызымда Сұлу деген жер бар қазір енді.
мынау Наурызым қорығының аймағына кіріп кеткен, сол арада Сулы деген жерде туып өстік. Сол Сулыда Жолтай деген елдің әрбір 10 адамның 8-і домбырадан өлең айтады. Сонда өнері қалып болды. Оның сыртында ауылда Досбаев Сахан деген ағамыз болды. Марқұмда бір аторқа болсын, Совет Мұхановтар мен Советтік партиялық мектебін бітірген кісі. Амангелді ауданында зампред райисполком болып тұрған жерінен ауырып, жұмыстан кеткен. Содан сол өзі өле-өлгенше сол ауылда болды. Бірақ сұмдық ақын, сұлу салын ақын болды. Сол кісі біздің үйде өте көп болатын еді. Бір үйде де тұрдық бір кездерде. Кәпішкөн деген жерде ол кісі үйдің бір жағында, біз екінші жағында тұрдық. Сосын сол енді Тұқат деген кісі Ахмет Байтұрсыновтың, Нұржан Жұмабаевтың, Сәкен Сейфуллиннің кітаптары біздің үйде болды. Мен 13 жасқа келген жылы маған берген жоқ. 13 жасқа келгенде үлкен той жасады, тай сойды, ауылды жинады, кілем қырықтырды, менің атым жазылған Жармақ деген. Содан кейін сол жаңағы кітаптарды алып шықты. Анандай презентация жасаған жоқ, бірақ жұрттың көзіне алып шығып айтты. Мына кітапты елге көрсете алмаймын, бірақ ұлыма мәзір тапсырамын деп. Сол 10 шақты кітап, сол 10 шақты кітаптың ішінде жаңағы Ахмет те бар, Мағжан да бар, Сәкен де бар, Халел де бар, соның бар кітаптарын осы кезінде жинаған екен. Бірақ Совет үкіметі қыспақ жасаған уақытында жаңағы сандыққа салып тастаған. Сол кітаптарды оқыта бастады маған ақырындап. Содан кейін ол кезде ақсақалдар жұлдыз журналы, шағын деген журнал, мәдениет және тұрмыс деген, Қазақстан әйелдері, социалист Қазақстан деген газет, Қостанай тағы деген газеттерді алып әкеміз жылда. Содан жаңағы ел аузынан деген бұл кездерде әңгіме шығады, соны қиындыларды қиып мынандай қояды. Пенсияға келгеннен кейін сол жаңағы 6-7 жастан бастап мен баулай бастадым. Жаңағы келген қиындылардан ол жақсысын береді маған. Соның ішінде өлең де болады. Сосын маған айтады, мынаны 4-5 оқиды, миладың ба дейді. Миладың қайтадан айтады. Қайтадан айта алмайды. Қайтадан оқытқызады. Сонымен сол өлеңді солай өлеңге солай жақындатты. Ал енді өлең жазу Сахан ағама еліктеп барып, содан барып шықты. Ол кісі келгенде үйде сапырып отырады өлеңді, басына аяғын шейін жақсы жайсаңды, соны тастауынан, құстауынан бастап шығарған өлеңдері бар. Ғалама тақып болып, бірақ әттен ауылдан шыға алмай қалса, аяғынан ауырған ақсақ. Бұл жұмысқа жарамаған, өмір бойы ақша болған кетті ағамыз. Бірақ енді өлеңнің шыңына шыққан кісінің біреуі. Сол адам, өзі бір адамға еліктейді ғой. Бір адамға ең бірінші өлеңімді де сол Сахан ағама алып бардым. Соның батасын беріп, сенен бірдеме шығады екен дегенде соған өзім мәз болып артынан өлең жаза бастадым. Осылай өлең үйрендім. Сол жазған өлеңдеріңізден бір-екі шумақ оқисыз ба? Оқығанда қандай? Үйімізде тұрады. Осында жүргенде Наурызымға енді өлке таныс болдық қой. Осы Наурызым біраз жерін Еркін Марқұм деген болды ғой сіздерде орынбасар. Сол әдейі шақырып алып, әкіммен екеуі. Сіз елді жерді аралап, әуелі әмбендердің басын аралап, келген орыс қазақтардың барлығына елді танытуымыз керек. Дегеннен кейін сол жаңағы Еркінді ертіп, марқұм мектеп Спартак деген ақсақалдың үйіне бардық. Ол кісіде көп деген заттар алдық. Сол кездерде де мақтылау кезі, сөйлейтін кезеді. Сол кездерде мен көп нәрсені жазып алдым. Одан кейін өзім зерттей бастадым, осы Наурыздың тарихына отырдық, не бар, не жоқ деген сияқты. Сол Наурыздың шыққан бір өлең болып білейін. Наурыздың көркін бөлек таң қалдырар. Наурыздың көркін бөлек таң қалдырар, әс сұлу табиғатқа жан жадырар. 45 түрлі аң мен 300 құсым және де 10 түрленген балығым бар. Егсе көзге түсер қарағайым керек бар. 5 түрленген және қайым 700 түрге жақын өсімдігім. Ағызған қойылынған сүттің майын. Осындайдан шыққан қорығым бар. Мемлекет қорғап отыр беріп хабар.
әлемдік табиғи мол мұра атанып, ЮНЕСКО тізіміне жазылды олар. Халқы бар, иманы бар, жүрегінде қанағат табасы бар, әр сөзінде әркімнің ел жерге тән кәсібі бар, мал бағып егілетін қырт үстінде алакөз, мұратардар ешбір ұлт жоқ, орнаған ұлтаралық татушылық, әулие әмбиелер мекені бұл, сондықтан жоламайды жақын қылып. Жақсы мен жайсанды тудырған ел, министр академик Небір Кемел, жасай бер қасиетті наурызым, отанға сыйлығын көп әлі берер. 60 жыл мерейтойы Атадаудан Аснел құтты мекен бақыт қонған, ауданым жайнай беріп жылғы сайын мәңгілік мекен етсін туған адам. Егетлер өтті болады дейді. Өлеңнің өнегесі сол. Ол сезімді ғана оятып қоймай, оны азаматтық асқақ сезімнің дәрежесіне дейін көтереді. Оның шыңы ұлттық сезімде өлең арқылы оянып, рухани күш алады. Жалпы қазақ халқы үлкен кісілерге құрмет пен ізет көрсетуді, адамгершілік құндылықтарды біледі. Үлкенді сыйлау, оларға құрмет көрсету ата-бабадан келе жатқан салт. Үлкенді кіші сөйлеген емес деген тәрбие тетігі тағы бар. Елімнің қанын сіңірген, жерімнің нәрін сіңірген, алдында ажал тұрса да ақиқатқа ғана жүгінген. Қасиетің мен құлқыңды тілдеспей тамыр түрінен, өздерің барда мұңым кем, шаңырағым биік өліргем. Ұрпағыма айтар мақтаным, сендермен тірі салқаным, алдымда дайым жүріңдер, қазағым алтын қарттарым дегелер. Келесі сөз Наурызым ауданы ардагерлер кеңесінің төрағасы Томырза Байжанұлына берілген. Құрметті жиналған осы елдің азаматтарына, жаңғышы Тұқатылдың келіп осы елімізге осындай жиналыс ашып өзінің өмірбаянын айтып отқанына көптен көп рахмет айтамын. Өйткені бұл кісі бізге осы еліміздің азаматы, Наурыздың азаматы осы жерде қызмет істеген, бір кезде осыдан 10 жыл ма где-то осында сельхоз управление бастығы болды. Өте өнегелі, үлкен аға деп, кішіні іні деп сыйлайтын азамат. Оның сыртында жаңа өзінің өмірбаянында айтып отыр ғой, ақындығы бар, кітапша жазып, әсіресе осы Наурыздың жөнінен көп өлеңдерін шығарды. Сондықтан мен осы ардагерлер кеңесінің атынан, өзімнің атынан, осы Наурыздың ауданы тұрғындарының атынан жаңғышы Тұқатылдың рахметімді айтамын. Өндерім аса берсін, әрқашан осылай амандық сауытта кездесе берейік. Мұңайғанда мұңдасын қара қалам, шаттанғанда шабыттың өрге қалам. Сенің әрбір жалынды сөздеріңнен рух алады, күш алады мынау қалам. Өшпес мұра, таусылмас жыр қалдырдың, жүрегіне ұялып сан тағдырдың. Ақын атың асқақтап тұра берсін, төрінде мәңгілік жыр жылдарын. Ендеше, ана қарайтарда сұрағымызды жалғастырамыз ағам. Сіз үшін шабыттың басты көзі не? Тыныштық па? Әлде өмірдің қайнаған ортасы ма? Әрине өмірдің қайнаған ортасы. Тыныштық жерде әлде кейде тыныштыққа керек адамға. Бір мысалы ойға бір өлең келген уақытында жаңағы үйде балалардың шоламаған, телевизор көріп тұрған, ойдың бөлінбегенін қалайсың. Бірақ сол соңындығын тудыру үшін қайнаған өмір керек адамға. Адамдар көруін керек, жақсы, жайсаңды көруін керек. Сол қаншама біздің мынау бұрынғы деген халқымыз, қаламыз Қостанай облысында опорный город дейді орысша айтқанда. Мынау облыстық бюджеттің 48%-ін жауып тұрған
ССГПО деген үлкен градостроящий не бар, предприятие. Сол қалада енді жақсы да жайсаңда келіп жатады. Министрлер көп келеді. Бірақ бір қынжылатын бір жері бар. Сол келген министрлердің ішінде біреуі дұрыс көшіліп қазақша сөз сөйлемейді. Сол енді біз қазақтың жанашыры есебінде соған көп еңбек сіңіріп жүрген жағдайымыз бар. Осы тұрғыда енді осы арада айта кетейін, жастар отыр, үлкен кісілер отыр, жаңағы үлкен кісілерден қалған үлкен тағылымды әңгімелер бар. Осы өзіміздің Наурызым өңірінде, Шолақсайдың Қопа деген жерінде руы Қараман Тайшығара деген кісі тұрған. Ол кісі ауыз емді аяғы жерді айырмымен жезтаңдаған қатарында дестірмеген адамның бірі екен. Сол Ара-Қарағай мен Ама-Қарағайдың ортасын жайдаған Наушабайдың Нұржан деген үлкен ақын жігіт болыпты біздің осы елімізде. Мыңдап жылқы ұстаған екен. Бір жылдары бір көріп келгенім айтыпты. Ара-Қарағай мен Ама-Қарағайдың ортасында қар қалың болады, жылқыларын қырлап, сен анау Өлкөйекке айда жылқыңды деген екен. Содан Торғай Тосынға айдап, Өлкөйекке апарып жылқыны салып, жаздырып болған уақытта Нұржан сол жылқысын көруге Торғайға барады. Торғайдан келе жатып, жаңағы бүкіл жақсы жайсаңның біріне де соқпастан Тайшығараға келеді, топада отырған. Олай дейтіні сұрайды екен, арғында Қараманның ішінде кім бар деп. Сонда Тайшығара деген кісі бар деп айтады екен. Тайшығара деген кісі 7 ат ұстаған, жорға ұстаған адам екен. Сол 150 ұсаққа сатып болған Қарасұлық деген жорға аты болған екен. Сол жаңағы Нұржан әніне келіп соғып, 2-3 күн жатады. Сонда Тайшығара айтады, аға Нұржан айналайын, жақсы мен жайсаңның бәрін шығарып өтіп, тура маңдайыңды маған келіп тіредің, қандай бұйымтайың бар дейді. Сонда Нұржан айтады, арғында қандай адам бар деп сұрағанымда Тайшығара деген кісі көп айтатын еді. Сосын сіз әнейін көруге келдік, ол бір екіншіден сізде бір әр жүйрік, әр жорға атыңыз бар екен, соны қалауға келдім дейді. Сонда Тайшығара айтады, қазақта бір екі сөз бар дейді, бер ал деген. Соның бер деген өліп қот демесін өліп дейді, Нұржан айтады. Сонда Нұржан айтады, жоқ аға, берде ал да біздің үйде бар дейді. Жарайды деп тәлімденіп тұрса, жаңағы күміспен оқаланған, ер салынған, жаңағы жүйрік жорға атты Нұржанға мінгізіп жібереді Тайшығара. Содан бір жылдарға жақын күтеді, енді Нұржаннан жауап келу керек қой. Жауап жоқ. Содан баласын жібереді ары-қарайға. Сен барып, Нұржанға барып сәлемдеріп келді, бірақ ештеңе айтпа дейді. Тайшығараның баласы барады, Нұржан күтіп алады, 2-3 күн жатады, ешқандай басқа әңгіме айта қоймайды. Баласы қайтып келгеннен кейін Тайшығара сұрайды, не айтты Нұржан? Ештеңе айтқан жоқ дейді. Жарайды деп тағы бір жыл өтеді. Нұржан тағы келмейді. Содан енді өзі әдейі бар, Қостанайға бар, Қостанайда бір мәстек ат сатып алады да, соны жетектеп Нұржанның қыстағына келіп атты байлап, жанында бір өзінің жақсы көретін азаматы бар, Тайшығараның. Үйге кірген беті отыра қалды, Құран оқиды. Нұржанның шешесі жалғыз жүріп отыр екен дейді. Құран оқып болған жөн демейді, ана әжеміз. Құран оқып, Алла көрді, бетін қайтарғаннан кейін қарағым, Тайшығара, сен енді ішімізге атын мәшһүр адамсың. Бүкіл әулет, бүкіл өңір аймақ біледі сені. Бірақ біздің әулетте ешкім өлген жоқ дейді. Мына Құранды кім оқымасын. Сонда Тайшығара айтады, ана жылдары Нұржан деген балаңыз біз үйге қонақ болып кетіп еді дейді. Сонда бер ал деген екеуі де біздің үйде деп айтып кетіп еді. Соның бер деген өліп қалып, соған Құран оқып отыр. Сонда жаңағы адуынды ертең шешеміз ең қағып қалған екен дейді. Есіктің алдында тұрған шабарман жүгіріп барып Нұржанды шақырып келеді. Нұржан жүгіріп келіп, Тайшығараның аяғын ұстап, аға менің ағаттық кетті, кешіріңіз, ғафу етіңіз дейді. 2-3 күн қонақ қалады. Кетерде жаңағы далаға шықса, әуеске арбап, әлі бірінен бір алмайтын 2 тор атты жегіп қойған екен. Соның жанына келіп Тайшығара, ағай айналайын рахмат Нұржан. Қандай әдемі сыйлық қой мынау. Ал енді осы мынау сендер қыпшақтарсыңдар ғой.
сенің қыпшақтар осындай әуе қаласында, осындай парад шеккен уақытта сендердің мына арбаларыңның астық жайдақ болмайды, текімен, оның үстінде кілем, көрпе, жастық деген болады еді ғой деп. Нұржан жүгіріп барып жаңағы бәрін алып келіп арбаның үстіне салып, ырзаға аттандырып салып екен. Сол жолда Мінайдар деген жаңағы Нұржанның әкесімен әкесі болған Мінайдар деген би бар екен, Қыпшақтың биі. Бір Қыпшақтан шықтым ғой, енді екінші Қыпшаққа да соғып кетейін деп, Тайшығара Мінайдарға соғады. Келгеннен кейін Мінайдар енді бірін-бірінен қарсы алады, 2-3 күн жатады. Сосын қайдан келесің деп сұрайды. Қайдан осында Нұржаннан келесің, мынау соның берген сыйлығы. Сонда кім айтады Тайшығара? Осы мінекей сіздер баяғыда осындай ат жеккенде 2 ат емес 3 ат жегендерін тұрмай қойды. Сол сөзге жаңағы үндемей ақырын ғана жымиып күлген екен, жаңағы Мінайдар. Таңертең тұрса, жаңағы анау 2 торы аттан басқа 3 ат бірден бір алмайтын, жаңағы басқа күйме сияқты арбаны анаға жегіп қойған екен дейді. Мынау мінекей бұл біздің ертедегі адамдарымыздың, аталарымыздың мәрттігі. Ол бір екіншіден азғантай сөзге тоқтауы, сөзді сыйлауы. Көрдіңіз бе? Кішкентай. Сонда көрмейсіз бе анау? Көрпе жастық болады дегенде көрпе жастық кілемнен төседі. 2 ат емес 3 ат болады дегенде анау 2 атты алып, оның орнына 3 ат беріп жатыр. Бұл деген мәрттік, бұл деген сөзге тоқтау деген сөз. Бұл сөз туралы тағы да бір әңгімесін айта кетейін, көп емес. Қазақтың 2 ғұлама ғалымы Әкей Марғұлан мен Сәбит Мұқанбеков дос болған. Сол бір енді аңға да құсқа да бірге шығады екен. Bir күні аңға құсқа шығып отырғанда Сәбит Мұхтар Әуезов сұрапты Әкей Марғұланнан. Осы сен қаншама этнограф ғалым болсаң да жастар туралы кейде қалам тербейтінің бар. Осы ертең сен де өлесің, мен де өлемін, ол күндердің күнде шайтан емеспіз. Біз өлгеннен кейін қандай жастар келеді деп сұраған екен. Сонда Әкей Марғұлан Абылмай Мұқа жақында бір түс көріп едім, сол түсімді ешкімге айтпаймын деп шешіп едім. Енді сен сұрадың ғой, сұрағаннан кейін айтуға тура келеді деп айтты. Ұйықтап отыр екенмін. Ұйықтап жатсам бір сиыр өліп қалыпты дейді. Соған егіз сиыр келіп өкіріп тұрған дейді. Ойлап жатырмын дейді, Абылмай қандай мақұлық өзі сияқты хайуанға жанашып өкіріп тұрғанын қарашы. Менің ұрпағым осындай болса екен деп ойлап жатырмын. Солай түсті көріп едім, қарасам 100 шақты есек өліп қалған. Сол 100 шақты есектің ар жағындағы, бер жағындағы шөптерін шұлып жүріп, бір есек жайбыраққа жайылып жүр екен дейді. Ойлап жатырмын дейді, Абылмай қалай шақтан көріп, менің ұрпағым есек сияқты болмаса екен деп. Содан не керек? Сол түсті көріп жатқан кезде бір ақсақал келіп, жаңа ақсақалы бар, ақсәндесі бар. Ақсақалды кісі келмеген бір түйір затты берді дейді, мына ұстасаң ұстамасаң өзің деп. Жаңа қарасам сиырдың бүйрегі екен дейді. Сиырдың бүйрегі 4 кило болады, мен тұра жатырмын. Сол ойладым дейді, менің ұрпағым Құдай сақтай көреді. Біріне-бірі жұқпайтын, 4 жаққа, оңтүстік, солтүстік, батыс жаққа бытырап кеткен бұл қазағым деп ойлап жатырмын. Сөйтіп жатып оянып кеттім дейді. Манадан бір күтіп отырған жаңағы Мұхтар Әуезов енді не жорыдың дейді ғой. Сонда Әкей Марғұланның бұл 1961 жылы болған әңгіме. Оны маған айтқан Сырбай Мөленов деген марқұм ағамыз айтып еді. Сонда Әкей Марғұланның айтқаны біліп тұрып бағаламайтын, жақын болып тұрып жағаламайтын, шаруаңды айтсаң шешпейтін, қат айтсаң кешпейтін, осысаң күйінетін, тоссаң сүйінетін, кенже қалғандарды көздемейтін, кейін қалғандарды іздемейтін тәкаппар жастар келеді деген. Қараңыз, қазір сол тәкаппар жастар отыр. Өкінішке орай. Қазір 2 ағайынды жігіт менің балаларымның өзі. Мен жұртқа ақылат тұрғанда осы шамалыма дестірмеймін, бірақ менің балаларымның өзі қосылай барғанда үлкен балаға барсам, ортаншы бала қайда десем білмеймін. Ортаншы балаға барсам, үлкен бала барсам қайда білмеймін. Аман шығар, жүрген шығар. Ал енді ызбандар кесін десем, ана жерден анау үйде келін бар ма екен деп сұрайды. Өйткені бүкіл үйім бар қазір келіндерші. Көрдіңіз бе? Заман болып сондай. Сондықтан бастары заман бауырларымыз бүтін осы біздің Наурызымның ұлы мен қыздары әрине келіншектерін сыйлау керек, бірақ өздерінің ер тұлғасын жоғалтпасын. Қазақ халқында
Жігітте де жігіт бар, азаматы бір бөлек, жылқыда да жылқы бар, қазанаты бір бөлек деген керемет деген сөз бар. Кейбір кісілермен бірінші жолыққан кездердің әрбір сәттерінде де дейін жанында жарқырап тұрады. Сондай жанның бірі Жаңбырша ағамыздың досы десекте артық болмас. Жаңбырша ағамыздың жігіт кезінен досы болған, қазіргі уақытта отбасыларымен араласып отырған достар Әбіш Қайырғали Әлекеұлы, торғайлық ойшыл ақын, композитор, дәулеткерей күйші, шертпе күйшілері, музыка зерттеуші, дирижер, ұстаз, Қазақстан Республикасының оқу ісінің озаттық қызметкері, халықаралық республикалық домбырашылар байқауының бірнеше дүркін жеңімпазы, республикалық халық таланттары телебайқауының жеңімпазы, еңбек қайраткері орденінің иегері, ерекше дәстүрлі күйші, ән әлемінің композиторы, елудің сыртында күйі, 30-ның сыртында ән жазған, 2 поэма, 3 жыр дастанының авторы, аудармашы, әрі кәсіпкер, спикер. Дәурен-ай деген ағайға арналған өлең қабылдыңыздар. Енді экранға назар аударайық. Дәурен-ай, авторы ақын сазгер Қайырғали Әбіш. Досым-ау, сен де кірдің мүшеліге, болады мүшеліні түсінуге. Өтер күндер кейде ауыр, кейде жеңіл, тек жол беремін күйзеліспен күрсінуге. Бір жыл деген тез өтер атқан оқтай, жағдай жаса жан-жағымды түсінуге. Өмір сүр біреуге міндет артпай, еңбек қыл жүрегіңмен тек өзіңе. Басыңнан өткізген қиын күндер, сенің де, менің де, бәріміздің де өткізген ұйқысыз талай түндер, шошынып оянғанда таң сәріде. Кеудеңнен итерді жақындарым, дайындалдың өткірлікпен әрбір күнге. Санаңа түйдің ақылдың, асылдың, берекені кіргіздің үй-үйіне. Қайран жастық жауындан өтті бәрі, назар салдың қызметпен тірлігіне. Әр ісіңнің маңызы тепті бәрі, қаяу түсірмедің ар-ұяң кімдігіңді. Осы күйді арнадым абзал досым, мүшеліңе арнаған сыйлығым де. Артында ізім қалған дара жолсың, ұрпағымды түсірер сол бір ізге. Дәурен-ай деп домбыра күңіренді, осы күйдің бойында сырлы мол сыр. Сен келгенде жүрегіме күйім енді, күңірі жүректерге бақыт. Жаңбырша ағамыздың досы, құрдасы, пікірлес замандас досы Хасенғали Камаловтың онлайн құттықтауын қабыл алыңыздар. Тағы да экранға назар аударсақ. Өле сүйген, жыр сүйген қауым, мен Хасенғали Камалұлының Қостанай қаласының тұрғынымын. Қазір бір себептермен Алматы қаласында жүрмін. Жаңбыршы Тұқатұлының бүгінгі кешіне өзім арнайы қатыса алмағандықтан сіздерге осы бейне сәлемімді, Жаңбыршы Тұқатұлына құттықтау бейнемді жіберіп отырмын.
мен жаңғырышы Тұқатұлын сонау 70-ші жылдардан, яғни мектеп қабырғасынан білемін. Бірге оқып, сол мектепте білім алып, мектептің қоғамдық жұмыстарына бірге белсене қатысып, әсіресе көркемөнер жағынан белсенді болдық, аудандық, облыстық мәдени шараларға қатысып жүретінбіз. Ал бүгінде жаңғырышы Тұқатұлыны мен көкірегі ояу, бойына жиғаны көп, тергені көп, шежіре, тарихшы, ақсақал деп білемін. Бүгінде ол еліне ақын ретінде танымал. Жаңғырышы Тұқатұлы бүгінде осы мынау Грозный қаласында тұрады. Сол қаланың ақсақалдар кеңесінің төрағасы, елге сыйлы, беделді, белсенді жан. Енді осы бір ұлғайған шақта мынау 70-ке асып барамыз. Бойыма бір екінші дем ашылғандай болады екен. Өйткені біздердің жаңғырышы Тұқатұлының бүгінгі күнде осы өмірде жиғаны, тергені көп, көргені көп, жұртқа айтары бар ақсақал, сол көрген білгенін қолына қалам алып, ақ қағаз бетіне жыр қылып, шумақ қылып сүріп жүр. Оны өздеріңіз де білесіздер. Сол ақын болғаннан кейін де бүгін мінекей өздеріңіз шара ұйымдастырып, Тұқатұлымен кездесіп жатырсыздар, сырласып, ақтарып сөйлесіп жатырсыздар. Бұның өзі үлкен кісілер үшін, біздер үшін бір сыйластық есебінде, біз үшін бір мереке сияқты болып көрінеді. Өйткені сен біреуге керексің, сенің айтарың бар, сенің айтқаныңды тыңдайтын жандар бар екенін көріп, біліп отырып, жүрегіне бір қуаныш сезім ұялайды. Енді жаңғырышы Тұқатұлына айта берсең, көп сөздер ақтарылып шығар еді. Мен қысқаша бейне сәлем болғаннан кейін айтып отырмын. Ақсақалмен бүгінгі күнде жақсы бір кездесу өткізіп, ағаларыңмен, аталарыңмен жақсылап сырласып алыңыздар. Сіздерге осы кешті ұйымдастырып отырған мынау кітапхана ұйымына рахмет. Былтырғы жылы менімен де осындай бір кеш ұйымдастырып, көңілімізді көтеріп тастап еді. Алла разы болсын деймін. Ал жаңғырышы достым, саған қуат тілеймін. Алла бойыңа күш жігер берсін. Қаламның ұшы майылмасын, шабытың шалқи берсін. Бергеннен берері көп, ақсақалдың бірісің. Сондықтан да талма, шаршама, қартайып деп тұрып қалма, тұнып қалма. Ақтарыла бер достым, ақтарыла бер. Осы жастарға насихаттап жүрейік. Әсіресе тілімізді, дінімізді, өткен тарихтан, шежіреден жүрегімізге салған сырды ақтара берейік, аман болайық. Ал наурызымдың жерлестер, бүгінгі мерекелерің құтты болсын. Ағаларымызды тыңдаңыздар, айтқан сөзін, пікірін, ойын сіздер де көңілдеріңізге түйіп алыңыздар. Баршаңызға тағы да
амандықпен жолығайық, бәріне жақсы болсын. Міне осындай керемет тілектер, мінекей онлайн хаттар да келіп жатыр. Соның бірі бүгінгі рухани кешке өзі келе алмаса да жүрек жарды ақ тілегімен ыстық сәлемін арнайы жолдаған Наурызым ауданының мәслихат төрағасы Әбенова Гүлсім Есенғалиқызының құттықтау хатын оқып берейін, рұқсат болса. Құрметті Жаңбыршы Тұқатұлы, жерлесіміз ел тарихын терең білетін сыйлы ағамыз, Наурызымның жанашыры, тарихшы әрі ақын ретінде сіздің туған жерге деген сүйіспеншілігіңіз бен еңбегіңіз ерекше құрметке лайық. Наурызымның өткені мен бүгінін ұштастыра отырып, туған өлкенің тарихын кейінгі ұрпаққа жеткізіп жүргеніңіз үлкен өнеге. Әр сөзіңізден елге, жерге деген жанашырлық пен азаматтық болмыс анық сезіледі. Бүгінгі жыр қанаты жерлес ақын атты тағылымды кездесуге сізбен жүздесіп, сырлы жырларыңыз бен өнегелі әңгімелеріңізді тыңдау біз үшін үлкен мәртебе. Ағамызға шығармашылық шабыт, зор денсаулық, отбасына амандық тілейміз. Қаламымыз мұқалмай, жырларыңыз жалғасын тауып, туған жердің тарихын дәріптей беріңіз. Сіздей елін сүйген ардақты азамат барда, Наурызымның шежіресі де, рухы да жасай бермек. Қарындасыңыз Гүлсім Есенғалиқызы. Ағайын, тұлғаның биігін халық бағаласа, оның үйдегі берекесімен шығармашылық шабытын қайнар өзі отбасы, аяулы жары. Ақынның әрбір отты жырының ел ағасының әрбір биік беделінің артында ұйытқы болып отыратын асыл жарының еңбегі орасан. Ендеше Жаңбыршы Тұқатұлының өмірдегі де, өнердегі де бас серігі, шаңырағының алтын діңгегі, аяулы жары Данагүл Жанахметқызына сөз кезегін бергіміз келеді. Армысыздар ағайын. Бүгін міне менің отағасымның туған жерінің төсіне келіп, алғап құлнап жатқанымызға Аллаға сан сөз шүкіршілік етеміз. Осы ағамыз келіп жатыр екен, жерлесіміз келіп жатыр екен деп, үйіндегі шаруасын ұстап келіп отырған ақ жаулықты аналарымыз, сіздерге мол рахмет. Ортада отырған, бірге жүрген кезінде менің отағасымның сапарластары, біздің жамағат отырған сіздерге мың алғыс. Ал енді біздің отағасы туралы айтсаңыз, таңға қосуға болады. Бұл кісі халықтың адамы, елдің адамы, бір ғана Наурызым емес, бір ғана Қостанай емес, Тобыл, Торғай өңірі жыр етіп, сыр етіп айтатын аңыз адам. Сол аңыз адамның ұйқысын күзетіп, дастарханын жайып, шайын қайнатып отырғаныма Аллаға саншы шүкіршілік етемін. Мынау әйел шырақты болады дейді. Бірде болмаса, бірде жанады дейді. Сол менің жүрегімдегі шырақты жанған, отының басының берекесін кіргізген, балаларымызға арқа сүйер әке болған азаматыма да бас иіп алғысымды айтамын. Жан дүниесі тұнған сыр, жүрегінде жазылмаған жыр, әрбір айтқан әңгімесі ақыл, кеңес, аңыз. Осы әрбір мынау қазір Кеншілер қаласы рудный Сарыбай даласында өмір сүріп жатырмыз. Бүгінде есігіміз жабылмайды. Неге дейсіз ғой? Өйткені бұл кісіні тыңдағысы келетін, естігісі келетін азамат пен азаматшылар көбейіп келе жатыр. Осыған да шүкіршілік етеміз. Аға, сізді сол жерде бір әңгімеңізді тыңдап қалып едім. Құлағымның құрышы қанбай қалды деп үйге іздеп келетіндер, сонау Торғайдан іздеп келетіндер, анау Қызылордадан іздеп келетіндер, Қостанайдың азаматтары,
жазушылар, кішкентай журналист қыздар аталап жүгіріп келіп, таңды таң ұрып тыңдап отырады. Сол айтары таусылмайтын, жүрегінде түгі бар, көңілі көл, көзі сұрақты осындай азаматтың жары болғаныма да шүкіршілік етемін. Ал азаматыма тілерім зор денсаулық, алдымызда асқар тау болып, осындай еліңнің, халқыңның, жеріңнің махаббатына бөленіп мың жаса бередім. Әркім жан дүниесімен сұлу ғой. Бұл кісінің бойында сұлулық та бар, ерлік та бар, естілік та бар. Айтпаса сөз атасы өледі дейді. Мынау Мұхтар Шаханов атамыз айтты ғой, әңгімесі таусылған ерліктер, ол шырағы сөнген от деп. Біздердің әңгімеміз таусылмайды. Балаларымыз айтады ғой, осы сіздер не айта бересіздер деп. Біз шайды, таңғы шайымыз кейде түскі шайға жалғасып кетеді. Әңгіменің қызығына түсіп кеткеніміз. Өйткені бұл кісінің әрбір сәті бір кітап. Мынау бір алғашқы қаламының несіне қазір куәгер боласыздар. Әлі жазылмаған бізде 100-ден кітаптар жатыр. Бір қабырғамыз толған кітап. Осы кітаптың бәрін оқыдыңыз ба деп сұрайды немерем. Сонда атасы айтады, мен бұл кітаптың әрбір нүктесіне дейін білем дейді. Сонда немересі айтады да, ата, соны қалай сіз ұмытпайсыз деп. Сонда бұл кісі айтады, мен оны тіліммен емес, көзіммен емес, мен оны жүрегіммен оқимын дейді. Сол жүрегімде жатқан әрбір дастанын міне сіздерге бұл ғана, бір ғана, сол көп кітаптың бір ғана беті. Алғашқы бетін ғана оқып отырсыздар сіздер. Ендеше осы жерлестеріңізге құрмет көрсетіп отырған мынау жастар, балаларым, қыздарым, келіндерім, апаларым, аталарым, ағаларым, сіздердің ұрпақтарыңыздың осы кісінің тек қана бақытын берсін. Абыройын берсін. Жүрегіндегі ыстық махаббатын берсін. Бұл кісінің бір қызық сәтін айтып кетейін. Бұл кісі көрген адамын балама, үлкен кісі ма, атама бәрінде қысып, құшақтап, бетінен сүйіп амандасады. Бұл айнымайтын өзінің ұсталған ұстанымы. Сонда мен айтамын, кетіп отырып айтамын, атасы деймін, жаста үлкен кісілер жарайды, өзіміз сияқты қатарларымыз ештеңе етпес, жас қыздарымыз болады ғой, әдемі бетінде макияжы болады. Барып, шолп еткізіп бетінен сүйген кезінде, мына үлкен кісілердің көбіне кейде бір айтатын, бәріңізде де бар жағдай ғой, аузымыздан кейде жағымсыз иіс шығып тұрады, жеркеніп қалған жас қыздарды жай ғана амандастайшы десем. Сонда айтады, мен жүрегімде тұрған махаббатты көкірегіме қыспасам, оны ол сезбей қалады деп. Енді жастарымыз қазір көргенде үйреніп қалған ғой, біздің Кеншілер қаласының жастары үйреніп қалған. Олар өздері құшағын жайып жүгіреді, ата деп. Міне, осындайды үйретіп қалды бұл кісі. Енді әр сәттер көп қой, енді айта берсек, мынау адам тұра келе бір ерлі-зайыптылар бір-біріне ұқсап кетеді дейді ғой. Сол сияқты мен негізінде үндемейді, өте биязы келіншек едім кезінде. Осы сөзші адамның қасына еріп, мен де сөзші болып кеттім. Қолыма микрофон тисе, тоқтамай қалатын әдетім. Мынау біздің осы Наурызымдағы кітапхана ұжымының қыздарына ерекше алғыс айтқым келеді. Әрбір мереке болсын, аға өлеңдеріңіз бар ма? Жібек қызымды көре алмай отырмын мен бүгін. Бар-барсыздар. Анда тұремін, ой жаным, амансыңдар ма? Жібек қызымда звондап, аға өлеңдеріңіз бар ма? Газетке беретін, аға мақалаңыз бар ма? Бұл іздеуің бар адам, ол мәңгі жасайтын адам ғой. Артында еліңіз деп тұрса, халқыңыз деп тұрса, сені тыңдағыңсың деп тұрса, бұдан артық қандай бақыт керек адамға. Міне үлкейгенде жаңағы Хасенғали ағай да айтып отыр ғой, үлкейгенде ізіңді іздеп жүрген ізбасарың болса, сен өмірді текке сүрмегеніңді. Бәрімізге де алғысым шексіз. Кітапхана ұжымы, қыздар, қандай еңбек мынау. Қаншама мынау ұйықтамаған түндер,
бас қосып отырған дөңгелек үстелдердің жемісті еңбектеріңіз жемісті болсын. Оқырмандарыңыз көп болсын. Еңбектеріңіз еленіп, сіздер де осындай алдақты ана, алдақты апа, алдақты азамат болып төрде отыруды Алла сіздерге нәсіп етсін. Баршаңызға рахмет.
мырзағалиқызын сахна төріне шақырайық. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Наурызым халқы мінеки бүгін Жаңбыршық ағамыздың шығармашылық кеші өтіп жатыр. Бұл ағамыздың бірінші емес, екінші шығармашылық кеші. Жаңбыршық ағаның алғашқы шығармашылық кешінің өткізген өзім болатынмын. Өте қуаныштымын. Ағайдың алғашқы кеш өткізгеніме мінеки араға 10 жыл салып мінеки тағы да бүгін жеке шығармашылық кешіміз өтіп жатыр. Өте қуаныштымын. Аудандық кітапхана ұжымына көп рахмет. Төменде керемет көрме ұйымдастырыпты. Сіздің көп адам білмейтін, көп адам көрмеген суреттеріңіз прямо көзін жауын алып тұр төменде. Сізге айтарым, ең басты деніңіз сау болсын, отбасыңыз аман болсын, жеңгеміз Данагүл әпкеміз балаларыңыздың, немерелеріңіздің қызығын көріп, бір жастықта қартаюға ала жазсын. Көп сөйлемейін. Енді сіз жаңа айтып жатыр ғой, Данагүл жеңгеміз сізге звондап, мақала бар ма, өлең бар ма деп, әрине қашанда сізді іздеп тұрамыз. Осы ауданымыздың бірден бір жанашыры, тіл жанашырысыз, газетімізге әрқашанда қолдау білдіріп тұрасыз. Сыртта жүрсеңіз де жалғыз адамның халын сұрамайсыз, аудан хал жағдайын сұрап тұрасыз. Өте бұл екінің бірі ондай сұрап біліп жатпайды. Аман болыңыз деймін. Енді жас болсам да сізге, Данагүл жеңгемізге арнап бір шапан жабайын деймін. Жеңге, алдыра келсеңіз. Әкеміз молда болды. Бірінші класты оқығаннан бастап, қолға дегенді біліп, танып өскен адаммын. 67 жасқа келгенде мен намазды толық үйреніп, бірақ әкем айтты, заман күйіп тұр. Әлі саған намаз оқып кетуге болмайды, зиян тиіп кетуі мүмкін. Бірақ 40-тың бірі қыдыр деген, жасы 40-тан асқанда кейін ораза ұста деді. Міне 30 жылдың сыртында мен оразаны ұстап келе жатырмын. Намаз оқығанымызға да 15-20 жасында оқып қалды. Мына кісілер енді иман жолында жүрген адамдар, ақсақалдар отыр. Сол туралы бір әдемі әңгіме бар. Соны айтайын деп отырмын, естеріңізде қалсын. Мына жастарға да керек әңгіме. Рудида Серпузов басқарып тұрған кезінде бір жылдары біздерді Қарабалық деген ауданға барды. Сол жағы 40 шақты адам жиналдық. Бір 10 ғана қазақпыз, қалғаны орыс шақты орыс. Сол жағы Нұрғали деген жігіт, сол жағы менің Қарабалық ауданының ауыл шаруашылық бөлімінің бастығы екен. Сол айтты, бұл жерде бір 90 деген би жатыр, әулие болған кісі. Соның баста соғып, жаңағы Құран оқып кетейік деді. Орыстар болса өте қалып бармаймыз деді. Сосын енді жаңағы 10 жігіт өзіміз бәрімізде сайындасындай шамалы орысқа, әрқайсымыз 10 орысқа бой бермейтін қазақ едік. Біз айттық, бармасаңдар қалыңдар. Біз барамыз,
Қармаса бір автобустың ішінде отырғандар болмаса осы бір екі автобус өзі бір автобуспен қалыңдар өзі. Әлгі қалың егіп барды, бірақ ненің басына барған жоқ. Сол жаңағы алып барғаннан кейін енді кәдімгі вид сияқты таныстыра бастады. Мынау 90 деген би, 90 бидің әкесі Жабал деген би болған, ол Жабал бидің әкесі Қара би деген болған, шын аты Мүсірәлі деген. Бұл кісінің үлкен аңызы бар. Соны сіздерге әдейі айтайын деп, басына құралау болғаннан кейін, соны сіздерге түсіндірейін деп алып келдім деді. Сол құлағымыз енді бізде сөзге жақын адамыз ғой, сөз деген өзі үлкен құдірет қой. Сөз деген кейде қылыш сияқты қиып түседі дейді, кейде тотиян сияқты ойып түседі дейді, кейде жылқының майлы жатқан сияқты жылып түседі дейді. Сөзді сөйлей білген адам өлтірейін деп тұрған жерден құтқарып алған ғой сөздің құдіреті. Соны жаңағы жігіт мықты жігіт екен. Орысша да қазақша сайрап тұрған жігіт. Ал енді мен бастап айтамын, тыңдайтындарыңыз тыңдаңыздар деді. Бұл 90 бидің әкесі Жабал деген би болған екен. Сол кісі 80-ге келгенше балалар туып өле беріпті. Сол 79 жасқа келгенде бүкіл жаңағы қыпшақтар екен өздері жиналып, бұл Жабал тұқымсыз кетпеу керек. Оған қалай да тағы да бір жас келіншек алып келейік деп, жаңағы оң жақта тұрмысқа шықпай тұрған бір қызды айттырып әкеп берген екен. Құдайдың құдіретімен жаңағы ақсақал 80-ге жақындаған уақытында жаңағы келген жас шешеміз босанып, ұл туады 80 қойып. Сонымен оны Құдайдың бергенде шүкір осы 80 жарайды деп жүрген уақытында уақыт өте береді, ақсақал жасай береді. 90-ға келгенде жаңағы келіншек шешеміз тағы да екі қабат болып, тағы бір туады, атын 90 қояды. Содан енді ақсақал 115-120 жасқа жақын жасаған, көп жасаған кісі екен. Содан енді шайтан емес қой, бір күні ауырып құлайды, сонда екі ұлын шақырып алып айтады, аманат, сендерге аманатты айтамын, тыңдаңдар дейді. Мынау 80 сен денелісің бірнеше соғысқа қатыстың, батыр деген атың бар, сен сол батырлық атын сақтап қал дейді. Ал мынау 90 бұл сөздің арзанынан бір маржанын теріп жүрген, өзінің соңында жүріп, талай менің жақсы жайсардың жанды жүрген айтқан сөздердің бәрін құлағының іліші бар, бұл менің орныма би болсын дейді. Сонымен жарайды, әкесіне енді ол кезде әкеге ешкім қарсы шықпайды ғой. Ал бір болып ақсақал үйге келеді, содан кейін жаңағы 90 ағасы ғой, 80 аулап түседі. Болмайды дейді, сен жассың әлі. Жассың әлі жаңағы асты, сен әдейі билей алмайсың. Өзім батыр болам, өзім би болам дейді. Сосын 90 айда қалай? Сен әкенің алдында уәде бердің. Уәде деген Құдайдың сөзі. Құдайдың сөзін бұзған адам Құдайдың қарғысына қалады. Екеуі айтысады. Содан кейін 90 ақылды адам айтады, бұл жерде Қаздауызды Қазбек деген атамыз отыр ғой. Соған барайық, соның алдына барып жүрейік дейді. Содан деген Қаздауызды Қазбектің алдына барады екеуі. Мойындар ырғайды, биіктері ырғайды ғой, сол бір жеті 10 күн жүріп Қазбектің ауылына барған екен. Барғаннан кейін Қазбек енді Жабал биді де біледі. Жабал бидің әкесі олар жағынан Мүсірәлі Қара биді де біледі. Екеуі қарсы алып күтеді. Сосын 2-3 күннен кейін алып балалар үйім дайрағындайтындар дейді. Екеуі бір жақтан маңырап қоя береді. 80 айтады, Құдай осылай болды, мынау жас өзін билейін деп, мынау қарсы 90 айтады, әкем осылай деген, әкемнің алдында уәде бергенбіз біз. Бұлар уәдесінде тұрмады, сосын келдік. Содан жаңағы Қаздауызды Қазбек 5 сұрақ қойып дейді сіздерге. Күнге не парыз, айға не парыз, жылға не парыз, ханға не парыз, қарашаға не парыз. Осы 5 сұрақ. Сосын бұрылып 80-ге қарайды. Үлкен қойын 80. 80 жер шоқып отырып қалған екен. Айта алмайды, жауап жоқ. Сонда 90 осы теңселіп отыр екен. Ана өзіне өзі орында отыра алмайды. Содан Қазбек байқап, ай 90-жан сен толқып кеттің ғой. Шамасы осы сұрақтың жауабын біліп отырсың ғой, ал айтшы деген ғой. Сонда ол біресе аспанға қарап, біресе төмен қарап сөйлейді екен. Арқасы бар адам ғой. Сөйлеп кеткен екен. Күнге 5 уақыт намаз парыз. Айға ораза парыз. Жылға құрбан шалу парыз. Ханға қарашаны табу парыз. Қараша деген жай қалып қояды. Иә. Қарашаға ханды сыйлау парыз деп екен.
О, деп айтып кетсе да қазір білмейді. Ай 80-ші шабағын шайқап, ана батыр болып өзін батырлығында жасай береді. Мына 90 би болады. Бірақ бұның да кемшілігі бар екен. Адам енді нақтанып отырған 91 түрлі болып қалады ғой, 80-90. Сөйлегенде аспанға қарайды екенсің. Аспандап аспанға астарсың. Кейде бүгіліп деп төмен қарайды екенсің. Төменге қарап аяққа бастарсың. Орта болсаң сағатқа бастарсың дейді. Міне бұл жерде адамдар отыр, жастар отыр. Иманды болыңыздар, үйретті болыңыздар, дінге жақын болыңыздар. Дінге жақын болған адам ол бәледен аулақ болады. Жаңағы жаман сөздер аулақ болады. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, наурызым еліміз мәңгі жасай берсін. Алапатты ағайын, кітап сүйер қауым, бүгінгі кешіміздің ең мәртебелі, ең салтанатты сәтіне келіп жеттік. Наурызым топырағы бүгін үлкен рухани қазынамен байығалы тұр. Төрімізде отырған қара сөздің хас шебері, Жаңбыршы Тұқатұлының көптеген күткен парасат пен ғибратқа толы ой сауыт атты жаңа кітабының тұсаукесер рәсімін бастауға рұқсат етіңіздер. Халқымызда жақсылықты басын ізгілікке балап, тұсауды елдің ардақтыларына кестіретін. Осылдай біздің өзіміздің дәстүріміз бар. Ендеше ой сауыт кітабының әр лентасын қиып, оқырманға жол тарту рәсімін жасау үшін ортаға Тумырза Байжанұлы, Оразғали Әмірғалиұлы және Мағзұм Ағасын шақырса. Жаңа кітаптың тұсауы кесілді, сүйінші ағайын. Жаңбыршы Тұқатұлының ой сауыт кітабының парақтары ашылып, оқырман жүрегіне жол тартты. Бұл өлеңдер жинағына туған жердің қасиеті, ел тарихы, отанға деген сүйіспеншілік, ол руханияты, елге еңбегі сіңген тұлғаларға, ақын жазушыларға, сондай-ақ автордың отбасы мен өмірлік жарына арналған жүрек жарды арнау өлеңдер топтастырылған. Бұл жинақ оқырманды туған жерді қадірлеуге, тарихты құрметтеуге, елін сүюге, ұлттық рух пен адамгершілік құндылықтарды қастерлеуге үндейді. Ақынның өмірлік тәжірибесі мен азаматтық ұстанымы аттасқан жырлар поэзия қауымға, жас ұрпаққа және рухани дүниеге бағалайтын барша оқырмандарға арналған. Іс-шарадан кейін қазір қалып сіздерге жаңағы тобыртып береді аға. Әзірше біз ары қарай іс-шарамызды жалғастырайық. Ағамызды төрге шақырайық, қош келдіңдер. Аға, жоғары келсеңіз. Наурызымдықтар, тамаша ой сауыт деген кітаптың жаңа ғана тұсауы кесілді. Наурызым еліне құтты болсын. Енді аға, мен сізге осы жерде бұл бір сұрақты қоймасақ болмайын деп тұр. Енді осы кітапты жазуға сізге не себеп болды деп бір соңғы сұрағымызды қойсаңыз рұқсат болса. Айтайын, ең біріншіден кітапты айтпастан бұрын осы кітапханаға, Наурызымның кітапханасына шығарған өлеңімді оқып қояйын. Осы кітапханашылардың дәл осы кітапты шығаруға үлкен еңбегі бар. Кітапхана өркениет ошағын, ұтымды сөз, айта білу тереңдік, білім ғана етер сені ерен қылып, ата-анаң мен ұстазыңда берілмеген ұлағатқа шығасың сен өрен болып. Тарихында таразылар сол кітап
зерделенген шежіресі жатқынап, өнегесін әз өмірдің тізеді, даналы болып шой бұғандырған мұңдылап. Жаһан болып табылмаған дерттендей, келеңдеп оқысаңыз ой керней. Жердің дауын, елдің дауын шешкен ол, топас қана асыл сөздей, сөзге еңкеймей. Кітапхана өркениет ошағы, кіре қалсаң ойды ойға қосады. Сол ошақтың шырақтары еш сөнбей, ғылым қордың діңгегі болып тұрады. Көп ауданға арман болған ғимарат, кітапхана ашты есігін айқарат. Беріп жатыр ақиқатын тарихтың екпінімен сел бұзғандай ұлаған. Ұялорын наурызымның тынысы, ұрпақ қамы әз ұлтымның болмысы. Сол ұжымда адал ісін атқарған қыздарым бар, саналанған санасы. Алла разы болсын. Уақыттың қалай өткен байқамай қалдық. Сөз қадірін білетін оқырман үшін бүгінгі кездесу үлкен рухани азық болды деп есептеймін. Бізге сыйлаған осынау тағылымды сәттеріңіз үшін сізге алғысымыз шексіз. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Келесі кездескенше кітаптарыңыз көп, рухани дүниелеріңіз бай болсын. Ақынын құрметтеген ел озады, ақынын сыйламаған ел тозады деген екен. Ақындарымызға қалай құрмет көрсетсек те артықшылық етпейді. Бізді сусындатар сатылмас мәңгі жырларыңыз алдында басымызды иеміз. Жыр әлемінде туындыларыңыз ешқашан сатылмасын, сүйіп тыңдар оқырмандарыңыз көп болсын. Құрметті университет қауым, осымен талантты тұлға Тілеуғабылов жаңбыршы Тұқатұлына арналған «Жыр қанаты, жерлес ақын» атты шығармашылық кешіміз өз мәресіне жетті. Ендеше көңіл қойып тыңдағандарыңызға көптен көп рахмет. Алдарыңызда өзіміздің жерлес композитор Қайрат Нұрғазиннің әніне жазылған «Наурызым» әнін қабыл алыңыздар.